Антикор орынбасарының Қостанай облысындағы халықпен жүздесуі көз бояушылық. Ашық кездесуге кіре алмай қалған кәсіпкерлер осылай деп шағымданды. Олар сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Дмитрий Малаховқа аймақтағы біраз былықтың бетін ашып айтқылары келген. Бизнес өкілдері мен тұрғындардың көкейтесті мәселелері талқыланатын жиынға біздің телеарнаның аймақтағы тілшілері мен басқа да журналистерді кіргізбей қойды. Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілімін деп таныстырған ер адам бақ өкілдеріне тізімде жоқсыңдар деп тұрып алған, ал шын мәнінде палатада мұндай адам қызмет істемейді. Нет, зачем вы обманываете? Скажите фамилию, кто вы вообще? Павленок Петр Игоревич. Откуда? Аппарат Акима области. А что говорите, что Атамекеном? Ну, вообще же не связано с Атамекеном. Ну, организаторы, мы тоже присутствуем. А ну, вы же не с Атамекена же. Ну, зачем вы изначально бенчик надели? Ну, бенчик такой дали, все. Я Дощанова. Осылайша халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасынан еш нәтиже болмай тұр. Шенеуніктердің қарапайым жұртпен кездесулеріне сүзгіден өткен өткір мәселелер қозғамайтындар ғана кіруде. Бұл показуха ма деп көрсету үшін, айту үшін деп, міне Малақов келіп кетті Қостанайға деп. Ол бізге керек емес ондай келген. Бізге керек маған келсін, ол менің мен ғой. Айтады ғой слуга народа деп. Неге менен қорқады ол? Мен оны жоқ қоймаймын. Мен оған айтам өзімнің болып тұрған проблемдей болды, кетем. Сол кіргізбеді.